Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Бүгін біз мемлекеттік тілде жүргізу пәнін өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы – бұйрық жарлық құжаттары. Сабақтың мақсаты. Біз бүгінгі сабақта бұйрық жарлық құжаттары және олардың түрлерін жазылу құрылымын меңгереміз. Сонымен қатар ерекшелігін біле отырып, күнделікті қолданыс барысында сауатты жазуға үйренетін боламыз. Қағаздарының қоғам өмірінде алатын орны. Іс қағаздары жалпы қоғам өмірінде үлкен қызмет атқаратынын білеміз. Оның саяси, тарихи, құқықтық, экономикалық және адамдардың өзара қарым-қатынастық құралы ретіндегі маңызы өте зор. Біз өткен сабағымызда іс қағаздарының түрлерін, атап айтатын болсақ, еңбек қатынастарын реттейтін құжаттар, ұйымдық басқару құжаттары, азаматтық қарым-қатынастарды реттейтін құжаттарды өткен болатынбыз және олардың түрлеріне тоқталғанбыз. Біздің бүгінгі тоқталатын негізгі тақырыбымыз бұйрық жарлық құжаттары болып табылады. Бұйрық жарлық құжаттары екіге бөлінеді: бұйрық және де хаттама. Бұйрық дара басшылық негізінде әрекет жасайтын министрліктер, ведомстволар, бөлімдер, басқармалар, мекемелер, бірлестіктер, ұйымдар, кәсіпорындар басшылары шығаратын құқықтық акті болып табылады. Бұйрық негізгі шұғыл міндеттерді шешу үшін шығарылатын құжат. Бұйрық басқару құжаттарының ішінде ең көп тараған түрі. Ол көбіне басқару тәжірибесінде жиі қолданылады. Бұйрық шығару арқылы басшы қызметкерлердің алдына негізгі міндеттерді қояды. Түбегейлі мәселелерді шешу жолдарын көрсетеді. Бұйрық осы кәсіпорынның барлық қызметкерлер үшін орындауға міндетті болып табылады. Жекелеген жағдайларда бағыныштылығына байланыссыз ұйымдар мен лауазымды тұлғалардың үлкен тобына қатысты болуы да мүмкін. Бұйрықты дайындау бірнеше кезеңнен тұрады. Атап айтатын болсақ, мәселені зерделеу және қажетті құжаттарды, мағлұматтарды жинау болып табылса, сонымен қатар бұйрық жобасын әзірлеу, жобаны келісу, басшының қол қоюы, бұйрықты орындаушыларға жеткізу, жалпы атап айтсақ, осындай кезеңдерден тұратын міндетіміз. Бланкілерде деректемелер орналасу сызбасына сәйкес жүйелі ретімен орналасады. Атап айтатын болсақ, бұл реттілік осы қағидалардың 16-17 тармақтарының талаптарын ескере отырып, Қазақстан Республикасы мемлекеттік елтаңбасының немесе эмблеманың логотипінің тауар белгісінің бейнесі бейнеленеді. Екінші, ұйымның ресми атауы. Сонымен қатар құжат түрінің атауы, бұйрықтың датасы, бұйрықтың тіркеу номері, бұйрық шығарылатын жер, мәтіннің тақырыбы, мәтін, қолы, бұйрықты келісу туралы белгі, ұйым мөрінің бедері. Сонымен қатар құжаттың әр парағының жиектемесі мынадай болуы тиіс: сол жағынан 20 мм, оң жағынан 10 мм, жоғары жағынан 10 мм, төменгі жағынан 10 мм болады. Бұл жерде бұйрықтың үлгісі көрсетілген. Жаңа алдымызда айтылып кеткен мәліметтер бойынша бұйрықтың жазылу үлгісі табылады. Біздің келесі тоқталатын тақырыбымыз бұл хаттама. Хаттама жиналыстарда, мәжілістерде,
Сонымен қатар конференцияларда, басқосуларда мәселелерді қарау барысын және онда қабылданған шешімді белгілейтін құжат. Негізінен хаттамалар қысқаша жазылады. Онда баяндамалар мәтіні толық келтірілмейді. Әйтсе де хаттамаға мәжілістің стенограммасы тіркелгені жөн. Хаттама жалпы бланкіде де сол секілді форматтағы, А4 форматтағы қағаздарда да ресімделе береді. Мынадай деректемелерден тұратынын айтып өткім келеді. Құжат түрінің атауы және оның реттік нөмірі болып табылады. Сонымен қатар күні, хаттама жасалған орны, мәтіннің тақырыбы және де мәтін төраға мен хатшының қолдары. Мәтіннің тақырыбы әдетте жиналыстың атауынан тұрады. Мысалы, оқу кеңесінің мәжілісі, зауыт бөлімшелері, басшыларының жиналысы, кәсіподақ комитетінің мәжілісі. Хаттама мәтіні екі бөліктен тұрады: кіріспе және негізгі болып табылады. Кіріспе бөлімде атап айтатын болсақ, жиналысқа қатысушылар көрсетіледі. Оның ішінде жиналыстың төрағасы мен хатшысы да көрсетіледі. Егер бұл өндірістік жиналыс болса, барлық қатысушының қызметінің атауы көрсетіледі. Кіріспе бөлім күн тәртібімен аяқталады. Хаттаманың негізгі бөлімі мынадай сұлба бойынша құрылады: тыңдалды, сөйледі, қаулы қабылдады, шешім қабылдады. Тыңдалды бөлімінде баяндамашының аты жөні жазылып, сызықша қойылады да баяндаманың қысқаша мазмұны баяндалады. Сөйледі деген бөлімде де осылайша жүргізіледі. Қаулы етті деген бөлімде қабылданған қаулы жазылады. Хаттама мәтініне төраға және хатшы қол қояды. Бұл жерде хаттаманың негізгі жазылу үлгісі беріліп тұр. Бұл жерде де нақты мәліметтер көрсетіліп берілген. Құрметті білім алушылар, біздің бүгінгі өткен тақырыбымызға байланысты сіздерге негізгі оқулықтар беріліпті. Жалпы іс жүргізу пәніне арналған негізгі оқулықтар, сонымен қатар қосымша білім алуға арналған сілтемелерді көрсетіліпті. Осы сілтемелерді баса отырып, біздің бүгінгі тақырыпқа арналған мәліметтерді көре аласыздар. Үйге тапсырма үш бағытта беріліпті. Бірінші тапсырма – бұйрық жарлық құжаттарын тірек сызбаға түсіріңіз. Екінші тапсырма – тәуелсіздік күніне дайындық туралы толық жиналыстың хаттама мәтінін құрастырыңыз. Үшінші тапсырма – бүгінгі тақырыпқа байланысты ол тест тапсырмасын құрастырыңыз. Сау болыңыздар!